Вегетариандык тамактануу тәсили соңгу убакта кийин таанымалдыкка ээ болуп келе жатыр. Тамактануунун бул түрү жайлы түрлүү болжомдор менен пикирлер бар. Эки жактын да айтар далилдери жеткиликтүү. Эндеше бул угумга тереңирээк үнүлүп көрөйүк. Вегетарианчылык жаныбар этин мүлдөм тутунбоо. Бул диетаны ыстанатындар мал, кус, балык эти, сүт өнүмдөрүн, жумуртка, типти балды тамактарына коспайт. Бирок Дина Мирдин пикиринче, вегетариан болуу кыйын эмес. Эң бастысы өзүндө оган дайындау. Бирок арине бул ар кимдин өз каалоо дейди. Вегетарианство самое. Вегетариан болуу өз таңдауым және менің ойымша ол өмірді ұзартып, күш береді, сананы тазартады, ақыл ойыңды зерделеп, тұла бойыңды өмір қуатымен толтырады. Біраз уақыттардан бері вегетариан ұғымына нақты түсінік берілмеген болатын. Оксфорд сөздігіне сүйенсек, вегетарианшылық сөзі ағылшын тілінен аударғанда vegetable өсімдік, көкөніс деген мағына береді. Ал вегетариан терминін 19-шы ғасырда ағылшындар ойлап тапқан. Кейбір дәрігер мамандар вегетариандықты мүлде мойындамайды, көбіне олардың тамақтану тәсілін дұрыс емес деп санайды. Себебі вегетариандықтар ағзаға өмірлік қажетті микроэлементтер мен дәрумендерден бас тартады. Соның салдарынан оларда көптеген аурулар пайда болады дейді. Мұны диетолог маманы да растап, дұрыс тамақтанбаудың бет терісіне тигізетін әсеріне тоқталды. Біз мына бетке жаттығу жасаймыз. Не үшін? Мына беттің қалпын жақсарту үшін. Егер адам өзінің тамақтануында негізінен қанның қойылуын арттыратын, қышқыл тамақтар көп жейтін болса, онда біздің терімізге су жетіспейді. Соның барлығы беттің салбырауын тездеседі. Вегетариандықтар басқаларға қарағанда гастрит, астма, тіпті қатерлі ісікке сирек шалдығады. Өмірлік жасы да ұзақ болады екен. Себебі мамандардың айтуынша, бұл адамдар етпен бірге берілетін токсиндерді қабылдамайды. Вегетариандардың пікірінше, тез өсу әдісімен өсірілген мал еті гормон, антибиотик, химияның қайнар көзі болғандықтан, олар зиянды қоспалардан аулақ болады. Кәсіпкер Гүлнәр ғалымқызы да неліктен тамақтанудың осы түрін таңдағанын айтты. Негізінде вегетарианцыға көшу үшін оны ақырындап баппен көшу керек. Ең бірінші өзіміздің рационымызға жеміс-жидекті, жасыл шөптерді көбірек қолдану керек. Жасыл коктейльдер жасауға болады, таңертең оған суперфудтар қосса болады. Қазір енді осы 6 жыл бойы вегетарианцыға көштік. Адамның ағзасына пайдалы тағамдарды көбірек қостық, суперфудтарды. Соның арқасында қазір энергия көбірек, ұйқыда аз, ішімізде мысалы тамақ ішкеннен кейін ондай ауырлық жоқ. Десек те, дұрыс тамақтану ол мықты денсаулықтың кепілі. Күнделікті адамға қажетті ақуыз, май және көмірсулардың нормасын тұтыну адам ағзасына өте маңызды. Оның жетіспеушілігінен ішкі секреция бездерінің жұмысы бұзылады. Сондай ақ тағы бір ескертетін жайт, күнделікті ет тағамдарын тұтынып үйренген адамдардың бірден вегетариандық тамақтануға көшуіне болмайды, себебі ол адам ағзасына кері әсерін тигізеді.